Астанадан Батыс Қазақстан облысына 20 тоннадан астам гуманитарлық көмек жолға шықты. Аманат партиясы Астана қалалық филиалының қолдауымен қайырымдылық қорлары және қала тұрғындары бірігіп зардап шеккен азаматтарға қажетті заттарды жинастырған. Жүк көлігіне көрпе төсек, шаруашылыққа керекті құрал жабдықтар, су өткізбейтін аяқ киім мен азық түлік тиелді. Жоспар бойынша алдағы уақытта тағы да материалдық көмек жөнелтілуі мүмкін. Бұған дейін Елордадан Қостанай, Батыс Қазақстан, Ақтөбе облыстарына 100 тоннадан астам жүк жіберілген еді. Батыс Қазақстан облысына баратын болады. Яғни бүгін жібереміз, біз бір күннің көлемінде жетеді деп жоспарлап отырмыз. Әрине, бұл көмекті жинау барысында біз сол Батыс Қазақстан бар аймақтардан керекті, не керек, яғни нақты керекті заттарды сұрастырып, сол заттарды біз түсіріп, соған байланысты жинап отырмыз.